Сәлем, достар! Эфирде мүмкіндік бағдарламасы. Бүгін саябақты қыдырып серуендеп жүрмін. Күн жылы, ауа райы да тамаша. Балалар, қараңдаршы, апай не істеп жатыр екен? Бірге барып көрейікші. Сәлеметсіз бе? Сәлем, балақай. Мен мүмкіндік хабарымның жүргізушісі Қайсармын. Жақсы, келе ғой. Сіз не істеп жатырсыз? Маған қызық болып тұр. Мен сурет салып жатырмын. Суретті қағаз үстіне ғана салады ма десем, адамның бетіне де салуға болады екен ғой. Бұл өнердің түрі қалай аталады? Бұл өнердің түрі аквагрим деп аталады. Аквагрим дегеніміз бет әлпетке әртүрлі бояумен ерекше сурет салу. Аква су, грим бояу дегенді білдіреді. Бүгінде аквагрим бейнелі өнерінің арнаулы бір саласына жатады. Бұл сурет өнері жас талғамайды. Мен сияқты кішкентай балалар мен ересектер де беттеріне сурет салдыра алады. Маған да бетіме салып бере аласыз ба? Әрине, бірақ мына балаға салатқан суретімді аяқтап алайын. Біржан кейзетмен деген суретті таңдады. Арғарай не істейміз? Арғарай да саламыз күнін көзін. Мына жерге бір күтті саламыз. Түсінікті. Сен маған көмектесесің бе? Қуана көмектесемін. Ендеше сіздің орныңызға отырам. Әлия апай демалыс күндерінде осылай саябаққа балалармен бірге шығып, арасында сурет салып, демалғанды ұнатады екен. Апайды кездесіргенім қандай жақсы болды. Сурет салдыртып алатын болдым ғой, әрі өзімді үйреніп аламын. Басқа қылқаламды алсам, күшті болар еді. Осыны ал, күннің көзін мұнда сал. Сары түстін ал. Салмам. Суға батыр. Екі қолмен бол. Маңызда. Дөңгелек сал. Қазақстан туын білесің ғой. Соны суретін сал. Апай, бояуды жұсаң бірден кетіп қалады ма? Қанша уақытқа дейін сақталады? Сумен жұсаң кетеді. Бала жүгіріп, терлеп жүрсе, сурет кетуі мүмкін. Сурет салу үшін қандай бояуларды қолданасыздар? Сурет салу үшін гипоаллергендік ғана бояуларды қолданамыз. Олар теріге зиян болмайды. Бұл бояулармен балаларға және де үлкендерге беттеріне саламыз сурет. Олдар көгілдір түстерді таңдайды. Қыздар әртүрлі қызғылт, сары деген түстерді таңдайды. Тағы бір мұнда. Енді мұна жаққа бір күтті салайық. Мұнда астына. Я, сурет салу да оңай емес екен. Шыдамдылық керек. Дегенмен менің суретім әдемі шығып жатқан сияқты. Апай екемің бар деп мақтап қойды. Мен қуанып қалдым. Мен бір күтті саламайтын сияқтын. Өзіңіз көрсетіп жүресіз бе? Әкелі ғой.
лай. Оны да сары түстен бояймыз ба? Я, әрине. Не қанаттарын мында осылай саламыз. Мында басы болады. Так, бір қанатты салайды. Ұқсай ма? Әрине. Енді сен наларды былай боя. Жарайды. Саған ұнады ма? Иә. Yeah. Не себепті бұл суретті таңдадың? Біздің Қазақстанның белгісі. Достар, аквагример маманы өздеріңе ұнайтын кез келген бейнені дәл осылай әп сәтте салып береді. Көп уақытты алмайды. Апайдың айтуы бойынша соңғы уақытта аквагримді балақайлардың басым бөлігі пайдаланып жүр екен. Қуаныш пен мерекенің сәніне айналған аквагримнің бүгінде сұранысы арта түскен. Жұмысыңыздың қиыншылығы мен артықшылығы жайлы айтып беріңізші. Жұмыстың ерекшелігі ол қағазға емес, адамның терісіне сурет саламыз. Ал балалар 5 минут бойы қимылсыз отыра алмайды. Сондықтан қате жолын өшіргішпен тазартуға болмайды. Ал мынау не? Мынау каталог. Балалар мынаны қарап суретті өзіне таңдайды. Ашып қарасам болады ма? Иә, болады. Қара. Мұнда ұлдарға суреттер, әр қарай қыздарға суреттер. Сен қандай сурет таңдайсың? Маған осы суретті салып беріңізші. Салайық. Сен таңдаған суретке қызылмен бастаймыз. Түсінікті. Өнерді қалай игеруге болады? Аквагрим бойынша арнайы үйірмелер бар. Соған жазылып баруға болады. Гример болу үшін бала жылдам болу керек. Есте сақтау қабілеті жақсы болу керек. Қайсар, мен суретімді аяқтадым. Рахмет. Ал енді естелікке суретке түсейік. Түсейік. Керемет, әдемі шығыпты. Маған ұнады. Ал балалар, сендерге ұнады ма? Апай, сізге көп рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілеймін. Саған да сәттілік тілеймін. Сау бол. Сау болыңыз. Достар, әзірге осы сендерге айтарым бүгінгі көрсетілген мүмкіндікті пайдаланып, болашақ кәсіптеріне таңдау жасаңдар. Сондай-ақ, Балапан арнасының YouTube каналына жазылыңдар. Инстаграмдағы парақшамызға тіркеліңдер. Сау болыңдар!